Суымды дайындап жатырмын. Міне, қараңыздар да, қандай күшті болып көпіріп жатыр. Мен салдым ішіне H500 пен пентаканды салдым. Енді қазір Коралл суын саламын. Қараңыздар, қазір кішкене мутный болып тұр ғой, мына ішіндегі нелердің барлығы шығып жатыр ғой. Пентакан как АЦЦ жүреді. Қараңыздар, міне, Коралл суын салдым, кішкене араластырып жіберемін. Қазір су уже тап таза болып шығады. Міне, минералдар, витаминдер, бәрін беріп жатыр, көрдіңіздер ғой. Міне, қараңыздар, түп жағын қараңыздар, көрдіңіздер ғой. Коралл деген мынандай болады. Так, пентакан деген міне мынандай болады. Пентакан мынау жаңағы күшті, енді күшті өнім, как АЦЦ ретінде қолдануға болады. Сосын мынау бізде H500. Бұның барлығы түгел натуральный, табиғи өнім. Қараңыздар, мына судың түсі қандай болды, қазір қандай болып тұр. Міне, қараңыздар, көрдіңдер ме? Тап таза болып тұр суынан. Қара, ішінде минералдарды көрдіңіздер. Міне, қанша болмаса суға минерал дәрумен беріп жатыр. А біздің самом деле ішіп жүрген суымыз ол қандай су? Қараңыздар, көрдіңдер ғой. Міне, міне, Коралл су міне жүр. Міне, судың түсін қараңдар. Үйде отырып осылай океанский су ішесіздер. Бұның пайдасы өте көп. Пайдасы туралы жеке жеке сіздерге тоқталып өтемін. Міне, қара, көрдің бе, мана қандай болды, қазір қандай болды? Судың түсі өзгеріс бар ма? Әрине, бар. Міне, қара, көрдіңіз ғой. Міне, бұл біздің Коралл суы, компания Coral Club.